Бока түсіретін болам. Бүгін бізде Тока Бока ауылға барамыз. Біз түсіреміз. Қазір мен көрсетемін. Бұл бізде пойыз. Осы біз пойызға мінетін боламыз. Бізде Әмина болады. Ал мына қыздың аты Әнел болады. Ал мына Нұржан болады, өзінің аты. Ал біз қазір басамыз. Сіздер лайк басып, подписать етіп кетіңіздер. Жүр, кеттік, көтер, көтер, давайте. Так, пойызға отырайық. Так, тоқта, ей. Так, так, жүр, кеттік. Ой. Сәлеметсіздер ме? Тоқта, ашайық. Ой, ашылып тұр екен ғой, жауып қойдым мен де бір. Ей, жүрсе, анау отырып қойды ғой, біз отырмыз мына жақта. Ей, қазір барамыз ғой. Да-да. Барып отырып қой. Сен ұйықтайсың ба, әлде осы жақта отырасың ба? Білмеймін, мына кейін мына қоймаймыз ба, или мына қоймаймыз ба? Қазір қоямыз. Қояды. Ой, ұйықтап қалдым ғой, кешіріңіз. Міне, Қалмаймын. қойдық. Ұйықтайсың ба сен? Ұйқың келіп жатса, ұйықтай бер. Жарайды. Қазір ұйықтап. Жоқ, жоқ, мен ұйықтамаймын. Ұйықтап ал, жүр, кеттік. Болыңыздар. Аха, болды. Ана ұйықтай берсін, иә. Жерде жеттік қой, не ұзақ бола ма? Жүріңдер, енді осы ауылға келдік, әжеке. Мен осы Қайдағы? Диван бар екен. Қайда? Мен алма жегім келіп тұр что-то. Иә, саған алма, жүр, болды. Мен Тук, тук, бармаймын. тук, тук, тук. Өлә, кім келді екен? Мына жақтағы онда киімдерімді тік киіп алайын. Осы киімді кисем бе екен? Иә, мына киімді кие салайын. Так, енді ана ауылды қазір барып енді киіндірейін. Ей, ана ауыл қайда? Қайсы? Кім? А, міне жатыр екен ғой. Мына кім кигізіп қойған? Мен бұны әкелмедім ғой. Ой, мен кигізіп қойған едім. Молодец. Жүр, кеттік, киінеміз. Жарайды, мына киім ки. Мынау ма? Жоқ. Ей, осыны кисін, болды. Жарайды. Так, так, енді бар да, сен ұйықтай бер. Жарайды, кеттік, жүр, келген шығар. Кім келді? Көрсе енді, кеттік. Я, Дайындап асықсың ба? қойдым. Так, так, ашайын да мен. Тоқтаса, бар, бар, мен әжені тұрғызып келейін, иә. Әже, әже, тұрыңыз. Ой, тұрдым ау. Кім келді үйге? Білмеймін, біреулер келді, біз әлі есік ашпадық. А, онда қазір мен киім киіп алайын. Сен басқа киім ки. Қайсы? Мен осы киім кимеймін ба? Бұл менің киімім ғой. А, жарайды. Жоқ, сіз осы киім кие болды ғой. Жарайды, тұрыңыз. Кім келді екен тағы да? Е, көрдің ба сен? Баланы кигізіп қойдым. Көрмедім а ғой. Так, ашайық. Чик. О, қалайсыңдар? О, кім келдіңдер ма? О. Иә, келдік. О, ағам, әпкем, қалайсыз? О, әже, қалайсыз? О, жақсы, үйге кіріңдер. Я. Рахмет. Әпке, жүрсеңізші. О, қалайсыздар? О, қалайсыңдар? Тағы да біреу келді деп ойлағанмын мен де. Ағам. Қалайсыз? Кеттік, жүрсең. Жақсы.